Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Мен өздеріңе сәттілік тілеймін. Математика, 4-ші сынып, көбейту және бөлу бөлімі. 49-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы – көп таңбалы сандарды 2 таңбалы санға жазбаша бөлу. Оқу мақсаты – көп таңбалы сандарды 2 таңбалы санға жазбаша көбейту және бөлу алгоритмдерін қолдану. Оқушылар, сендер Абай аталарыңның кім екенін өте жақсы білетін боларсыңдар. Биылғы жылы біздің мемлекетіміз ұлы ақынның 175 жылдығын тойлауда. Абай Құнанбай ұлы ағартушы, философ, ақын. Оның шығармашылығын мәдениеттің үш ұлы көзі нәрлендірген. Оның бірі қазақтың ұлттық мәдениеті, екіншісі шығыс мәдениеті, шерату тапсырмасы. Ұлы Абайды тағы қандай мәдениеттің үшінші көзі шабыттандырған білу үшін мына тапсырманы орындаймыз. Есептеп, жауаптарды өсу ретімен орналастырыңдар. Іске сәт, оқушылар! Дұрыс жауап. Абайды шабыттандырған мәдениеттің үшінші көзі – орыс мәдениеті. Сендерде бұл тапсырманы жылдам орындап, дұрыс жауабын тапқан боларсыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді екінші тапсырманы өздеріңмен бірге бірлесе орындайық. Бөлу амалын орындар алдында толымсыз бөлінгішті және бөлінгідегі цифрлар санын анықтап ал. Бөлінгіш 1134 саны. Бөлгіш 21 саны. Бөлуді орында. Есептеуді тексер. Оқушылар, бөлу амалының қалай орындалғанына назар аударайық. Бөлінді 24-ке тең. Кері амал арқылы нәтиженің дұрыстығын тексеріңдер. Тексерудің қалай орындалғанына назар аударыңдар. Сендерде дәл осылай орындаған боларсыңдар. Өте тамаша. Алған білім-білік дағдымызға сүйене отырып, дәл осылай үшінші тапсырманы орындаймыз. Есепке және тексер. Менің оқушыларым бұл тапсырмаларды жылдам орындайды. Қане, іске сәт. Өз жауаптарыңды дұрыс жауаппен салыстырып көріңдер. Сендер де дәл осылай орындадыңдар ма? Ендеше жарайсыңдар. Бағалау критерийі. Көп таңбалы сандарды 2 таңбалы санға жазбаша бөлу, тексеру алгоритмін үйрену. Дескриптор. Көп таңбалы сандарды 2 таңбалы санға жазбаша бөле алады. Бөлуді көбейтумен тексере алады. Жазбаша бөлу, тексеру алгоритмін меңгереді. Оқушылар, өз жұмыстарыңды осы дескриптор арқылы бағалап көрулеріңе болады. 5-ші тапсырма. Берілген өрнектерге назар аударайық. Тиімді тәсілмен қалай есептеуге болатынын түсіндір. Өрнектердің мәнін тап. Балалар, бұл жерде әр өрнекте үш амалдан берілген. Ал, сендер қандай тиімді тәсілмен есептер едіңдер? Қанеке, өз білімімізді танытайық. Ал, оқушылар, сендердің жауаптарын қандай? Сендер де дәл осы тәсілмен есептеріңдер ме? Әлде, басқа тәсіл таңдаған боларсыңдар. Мен сендердің тиімді тәсілдерді дәл тауып есептей алғандарыңа
сенімдімін. Өте тамаша. Қозғалысқа берілген 6-шы тапсырмаға назар аударыңдар. Бұл қайталауға берілген тапсырма. Есепті шығар. Есепте артық мәлімет бар ма? Автобус таңертең сағат 10-да шығып, 300 километр жолды 6 сағатта жүріп өтті. Егер мәшиненің жылдамдығы автобустың жылдамдығына қарағанда 10 километр сағат артық болса, ол осы уақытта қандай қашықтықты жүріп өтеді? Балалар, бұл есепте артық мәлімет бар ма? Иә, әрине, автобус таңертең сағат 10-да шыққан туралы баяндалған. Ал бізге есептеу үшін бұл мәліметтің қажеті жоқ. Сондықтан бұл артық мәлімет болып саналады. Енді есептің мәтінде берілген деректерге сүйене отырып, есепті шығарыңдар. Есептің шартын дәл осылай құрған боларсыңдар. Өздеріңнің осы есепті шешу жолдарыңды және жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Есептің шешуі 300 бөлу 6 тең 50. 50 километр сағат бұл автобустың жылдамдығы. 50 қосу 10 тең 60. 60 километр сағат бұл мәшиненің жылдамдығы. 60 көбейту 6 тең 360. 360 километр бұл мәшиненің жүрген жолы. Есептің жауабы. Мәшине 360 километр жол жүріп өтеді. Бағалау критерийі. Қозғалысқа берілген есептің мазмұнын түсінеді, талдайды. Дескриптор. Есеп шартын құра алады, есептің шығару жолын біледі, жауабын табады. Оқушылар, мен сендердің дәл осы дескрипторге сай жұмыс жасағандарыңа сондай сенімдімін. Жарайсыңдар. Балалар, енді бір сәтке ойнақы әуенде көңіл күйімізді көтеріп, сергіп алайық. Көңіл күй жақсы болса ұршапалақ. Көңіл күй жақсы болса ұршапалақ. Көңіл күй жақсы болса ұршапалақ, шапалақ. Көңіл күй жақсы болса ұршапалақ. Оқу тапсырмасы. 37-ші бет, 4-ші тапсырма. Бүгінгі сабақ барысында сенің көңіл күйің қандай болды? Өзіңнің көңіл күйіңе сәйкес келетін смайликті таңда. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!